Мен өзіме өте жақын тақырып туралы сөйлескелі отырмын. Мен интерстициалды өкпе ауруы немесе ИЮА деп аталатын аурумен көп науқастарды емдеймін. Бұл өкпе мәселесі біз ойлағандай сирек емес. Интерстициалды өкпе ауруының себебі не болуы мүмкін? Неге біз интерстициалды өкпе ауруы туралы сөйлесіп жатырмыз? Енді интерстициалды өкпе ауруын біз жалпы екіге бөлеміз. Бұл идиопатиялық өкпе фиброзы ма? Дәрігер үшін идиопатиялық дегенді білдіреді. Мен оған не себеп болғанын білмеймін. Сондықтан идиопатиялық өкпе фиброзы дегеніміз өкпенің тыртықтануы. Және оның себебін білмейсіз. Немесе ол идиопатиялық емес пе? Сондықтан егер бұл идиопатиялық өкпе фиброзы болса, негізінен ол егде жастағы адамдарда көрінеді. Өкпелер кішірейген, олар зақымдалған. Егер сканерлеу идиопатиялық фиброзға тән көрінбесе, онда дәрігер оның себебін анықтау үшін кең көлемді зерттеу жүргізуі керек. Енді бұл темекі шегуден бастап, үйде үй жануарларының болуы, үйде құстардың болуы сияқты кез келген нәрсе болуы мүмкін. Шын мәнінде сіз білесіз бе, біздің көптеген мегаполистерде көп көгершіндер мен құстар бар. Кейде тіпті тері және бұлшықет аурулары да интерстициалды өкпе ауруын тудыруы мүмкін. Бұл арнайы әңгіме интерстициалды өкпе ауруын ерте анықтап, ерте диагноз қою қажеттілігіне бағытталған. Ол өте егжей-тегжейлі және мұқият бағалауды қажет етеді. Қазір бізде көптеген емдеу әдістері бар. Және бізде Аполло ауруханасында бір шатыр астында көп салалы топтың болуы мүмкіндігі бар. Және біз бұл науқастардың өміріне шынымен үлкен өзгеріс енгізе аламыз.